Ассаламу алейкум. Еуразиялық экономикалық одақтың жұмыс істеп жатқанына 2 жыл толды. Одаққа мүше елдердің жағдайы қаншалықты өзгерді? Жалпы сіз еуразиялық экономикалық одақ туралы не білесіз? Соңғы жылдары көптеген мемлекеттердің өзара сауда экономикалық қарым-қатынас жөнінде өзгерістер көп. Соның ең бір бастысы осы еуразиялық одақ деп есептейміз. Ол одақтың негізгі мақсаты осы мемлекеттердің арасындағы, яғни ТМДда орналасқан мемлекеттердің арасындағы байланыстарды, яғни шекарадағы белгілі бір барьерлерді жою болып табылады. Ондағы негізгі мақсат, тағы да айта кететін болсақ, мынау инвестициялардың тартылу қарқыны өте күшейеді. Одан кейін жұмысшылардың бір елден екінші мемлекетке жұмыс істеуіне жаңағы визалық болсын, тағы да басқа да барьер қысқарады. Және де мен жаңа айтып кеттім ғой, инвестициялық барьерлер дегеніміз, мысалы, көптеп инвестициялар тартылады. Еуразиялық одақ, яғни бес мемлекеттің бірігіп жаңағы экономикалық, әлеуметтік не жүргізу, жаңағы саясатын жүргізу, оның басты мақсаты әрине сауда қатынасын нығайту, соның ішінде деп ойлаймын. Сосын мынау көбінесе бір елмен екінші елдің қарым қатынасы еркін, былайша айтқанда жай адамның еркін кіріп бір бірімен сауда қатынасы жасауы, сосын кеден салықтардың мына төмендеуі, оның бәрі осы жалпы тұрақтылық, экономикалық тұрақтылық, ыңғайлық десе де болады, сол орнату деп ойлаймын өзімше. Негізінде одақ аясында сауда жүргізудің өзіндік бір ережесі қалыптасты. Алып сату, тауар айналымы реттеліп қана қоймай, сауда ашық, заңды түрде жүргізіле бастады. Бұрынғыдай салықтан жалтарып, шекараны заңсыз өтіп, контрабандалық әрекеттер жойылды. Барыс келісте жеңілденді. Солай емес пе? Әрине тигізеді септігін. Бір-бірлермен еден өткен кезде жаңа барьерлер болмайды дейді ғой, кедергілер болмайды еден өткен кезде, жаңағы шекарадан өткен кезде бір-бірмен барьер болмайды, сол кезде жеңіл түрде өтеді, жеңіл процедуралардан өтеді Қазақстан азаматтары басқа мемлекетке барған кезде. Сол жағы деп ойлаймын. Ал енді бұл жерге басып қосқан мемлекеттің артықшылығы мына жерде, біріншіден сыртқы сауда көлемі артып, нарықтың мүмкіндігі артып жатыр. Халқының саны 160 миллионды адамды қамтитын ішкі мемлекеттер арасындағы жұмыс күшінің ағымы бар. Екіншіден, мынау кедергілер алып тасталғаннан кейін барып, ішке кіретін таварлар жөнінде үлкен жеңілдік бар. Және мына мемлекеттердің енді ішкі сыртқы саудасының дамуына үлкен мүмкіндікті бар. Сондықтан мына одақтың келешегі де зор деп есептейміз. Бірыңғай кеден кодексі секілді мемлекет аралық ортақ құжаттар одаққа не береді? Мысалы, Қазақстаннан Қырғызстанға, Қырғызстаннан Қазақстанға, Қазақстаннан Белоруссияға мемлекеттердің тауарлары жеткізілетін болса, кедендік төлемдер неғұрлым төмен болатын болса, яғни төмен дейді ол, ол міндетті түрде тауарлардың бағасына әсер етеді. Бағасы арзандайды. Тауардың арзандауына жағдай жасайды. Ол өте жағдай жасалады, себебі өзіңіз ойлаңыз, енді бір елдің тауарын екінші елге кіріп жатқан кезде ешқандай кедергі болмаса, әрине ол жерде және де салықтың да төменде ұсталмауының өзі де әсері әрине береді. Сондықтан да тауардың төмендеуіне жағдай жасалынады деп мен ойлаймын. Әбден мүмкін. Несмотря на сложные внешние экономические условия, благодаря нашим совместным усилиям нам удалось продвинуться в реализации основных приоритетов, предложенных Казахстаном в начале года. Так, подготовлен к подписанию один из ключевых документов нашей интеграции – таможенный кодекс Евразес. Он создает принципиально новые условия для нашего бизнеса, значительно упрощая таможенные процедуры. При разработке кодекса приоритет отдавался соблюдению интересов наших граждан, а также созданию прозрачных, понятных, стабильных правил для бизнеса. Негізінде бірлік бар жерде тірлік бар. Дәл қазір қорытынды жаңалықтар.